Оспан Алина, Сәуле Досжанова, «Сарыарқаға биыл қыс ерте келді». Сарыарқаға биыл қыс ерте келді, ызғарлы жел зарлы күй шертеді енді. Қазан кетпей, қараша жетпей жатып, ақ боран орадай ерте келді. Көкке өрлеген үйлердің қабат-қабат, дүлей дауыл шайқайды сабап-сабап. Көпірлердің үстінде көк тайғанақ, көліктердің табанын жалап-жалап. Таңғы аязы барады бетті қарып, күн көрінбес бұлттан көкті жарып. Ұйқы басқан қаланың көліктерін бүрсең қаққан жүргінші шетке ағады. Қызыл жасыл гүл басып ерте келді. Бір ай бұрын дүние көркем еді. Қарағай мен қайыңды мұз құрсаулап, қыстан хабар күткізбей ерте келді.